сәлеметсіңдер ме оқушылар дүниетану сабағын бастаймыз бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы қазақстанның рәміздері бұл сабақта сен қазақстан республикасының рәміздері туралы білесің Одың маңызын анықтауды үйренесің ал ендеше сабағымызды бастайық әр елдің мемлекеттік рәміздері болады олар елтаңба және гимн қазақстанның рәміздері мемлекетіміздің тарихы туралы сыр шертеді суретте мемлекетіміздің рәміздері елтаңба ту гимн бейнеленген енді мына суреттерге назар аударайық бұл суреттердің бәрі бірге қайда бейнеленген бұлар ненің суреттері бірінші сурет оюдың екінші сурет күннің үшінші сурет бүркіттің суреті берілген ал енді есіңе түсіріп көрші бұл үшеуі қай рәмізде бейнеленген есіңе түссе мына рәміздерге қарап анықта ал енді өзімізді тексеріп көрейік бұл суреттер қазақстан республикасының туында бейнеленген ерте кезде ту әскердің айбындылық символы болған туға ерекше құрмет көрсетілген енді мына суретке назар аудар өзің көріп тұрғандай бұл суретте біздің батырларымыз елді қорғау үшін атқа отырып жауға қарсы шыққан бұл суреттегі тудың түсі қандай өзіңді тексер сенің жауабың сәйкес келген болар өзің анықтағандай абылай ханның туы ақ түсті болған ұлы ханның әскерлері осы тудың астында жауларын жеңіп жерімізді сақтап қалды ал қазіргі уақытта ту еліміздің тәуелсіздігін білдіреді қазақстанның туы көгілдір түсті көгілдір түс еліміздегі бейбітшілік пен тыныштықтың белгісі ендеше еліміздің туында бейнеленген суретті анықта ол үшін мына бейнесабақты тоқтатып ойлануыңа болады өзіңді тексер сенің де таңдауың дұрыс болған шығар тудың ортасында шуақ шашқан күн оның астындағы алтын қыран азаттығымыз бен еркіндігіміздің нышаны келесі суретке назар аударайық мемлекеттік ту қандай жағдайда көтеріледі суретке қарап анықта өзіңді тексер мемлекеттік ту салтанатты жиындарда спорттық іс шараларда көтеріледі бүгінгі сабақта сен мемлекеттік рәміздер туралы білдің тудың маңызын түсіндің осымен балалар бүгінгі сабағымыз аяқталды сау болыңыздар